Ұлттық кәсіпкерлер палатасы жанынан құны 10 миллион ақш долларын құрайтын қор құрылды. Бұл туралы атамекен Ұлттық кәсіпкерлер палатасының басшысы Абылай Мырзахметов бақ өкілдеріне мәлім етті деп хабарлады Бақ.кз. Біздің басқарма мамандарының ұсынуымен атамекен Ұлттық кәсіпкерлер палатасының жанынан арнайы қор құрып, оның құны қазіргі кезде 10 миллион ақш долларын құрайды. Ал енді осы қаражатпен болашақта 20-ға жуық жобаны қаржыландыруды көздеп отырмыз, деді Абылай Исабекұлы. Сондай-ақ ол мұндай қор еліміздегі кәсіпкерлік саланы дамытуға та түсу мақсатымен құрылғандығына да тоқталып өтті. Қазіргі кезде ауыл аймақтар мен өңірлерде бір емес бірнеше мемлекеттік бағдарламалар жүзеге асырылып жатқаны анық. Мысалы, даму бағдарламасы арқылы белгілі бір мөлшерде қаржы алғыңыз келсе, оған кепіл ретінде қоятын жерің немесе мүлкің болуы керек. Ал ауыл азаматтарында ондай мүмкіндіктер болмауы да мүмкін. Жобасы бар, ақшасы жоқ кісілердің кәсібін қолдау мақсатында біз осындай қор құрып іске қосқалы жатырмыз, деді басқарма төрағасы. Барлық Еуразиялық экономикалық одақ елдері арасында Қазақстанда ең аз жұмыссыз тіркелген. Олардың саны 56,1 мың адамды, немесе экономикалық белсенді халықтың 0,6% құрайды, деп жазды BNews.kz. Барлық Еуразиялық экономикалық одақ елдері арасында Қазақстанда ең аз жұмыссыз тіркелген. Олардың саны 56,1 мың адамды, немесе экономикалық белсенді халықтың 0,6% құрайды. Одан кейінгі орында Беларусь 39 мың жұмыссыз, немесе экономикалық белсенді халықтың 0,9%. Ресейде экономикалық белсенді халықтың 1,3%. Яғни 1 миллион адам жұмыссыз, Қырғызстанда 59,3 мың жұмыссыз ресми түрде тіркелген. Жұмыссыздық деңгейі 2,4%-ді құрайды, және Арменияда 73 мың жұмыссыз тіркелген деген мәліметті ТМД мемлекетаралық статистика комитеті келтірді.